бір емес қос қатысушымызды ортаға шақырғым келіп тұр. Ильяс, Мариям, келе қойыңдар. Сәлеметсіздер ме? Шахкер мырза, сізді көріп қуанып отырым. Мен де. Шашыңыз, шаш үлгіні, сіздіңіздегі пиджагыңыз, аяғыңыздағы ақ кроссовкаңыз таза регламентке сай болып тұр. Саған қапты. Мен бар ғой, осы жобаны жүргізуге келісім бергенімнің бір себебі, Ильяс пен Мариям қолыма түседі ау деген сияқты. Ай, талқылаймыз ау қазір деп келдім ғой. Жағымпазданбай қой сондықтан. Жоқ, жағымпазданғанымыз ішкі жан дүниемнен бір айтылып жатқан көңіл ғой ол да. Қорқыныш бар ма? Қандай қорқыныш? Жоқ. Енді Шахкер мырзаның өзі тұр. Жоқ, енді Шахкер мырза мысалы қазір қызу талқыға түседі ана. Қызу талқы болса да қорқып тұрған сияқты. Сұм айтса да Шахкер мырза мен үшін мен ағамдай, әрбір айтқан сөзі ол мен үшін ақыл. Осыдан кейін қалай ұрсасың маған? Айтпашы олай. Сол себепті бәрі орнында. Адам дайындалып келсе десеңші. Сол? Сол. Ал енді... Не қылғанды, не қылып? Әңгіме баста. Бастайық. Жалпы Мариямен сенбі күнінен бастап көрістік. Ең басында мынандай қызық болады. Енді Мариям инстаграмға жазамын. Көңілсіз отырды кішкене. Өте көп заттарды ойлап отырды. Ең басында шықпаймын. Енді нақты шықпаймын деген жоқ. Ең басында кішкене шаршап тұрмын. Ильяс, маған сенің көзің керек. Шеш анау. Шеш қоймын. Сөйтші. Е, қызыл емес қой? Жоқ. Е, дұрыс қой. Төбелестің бе не? Ау? Жоқ, төбелескен. Онда неменеге әшке киген? Мына светтен кішкене көзім ауырды, зрением нашар болды. Шыдай тұр. Одан кейін Мариям ең басында енді қыздық бір көңілін білдірді да, енді әрбір қыз адамы сондай болады ғой, ең басында сразу келіспей. Бірақ та қалай болса да мен Мариямның ішіндегі көңілін бір тауып, екеуміз керемет бір-бірімізді тану үшін таныстық орнына барған болатынбыз. Ол жерде тек қана екеуміз ғана емес, өзімнің кіші сіңілім болды. Қарындасым. Қарындасым болды. Туған қарындасың ба? Жоқ, двоюродный. Бірақ та ол маған бөлесі ғой. Иә, өте жақын болып кеткенде өзім туған қарындасымдай көремін мен ол қызды. Өмірімде Мариямға айттым да, сенесің ба, сенбейсің ба, бірақ та сен өмірімдегі алғашқы қызсың деп қарындасыммен таныстырып отырған. Сосын Мариям бүйтіп қалжында қояды. Бәлкім білмейді екен де, бірақ расында да сондай болды. Өйткені сол қарындасымның мен жек қойған ғой мен бір апта бойы. Мариям деп. Одан екеуін таныстырып, екеуі кішкене араласып, жақынырақ бір-бірін танысын деген ой болатын болған. Алматы қаласындағы керемет мейрамханалардың ішінде. Қазір Ильяс, жарнамадан кейін жалғастыратын боласың. Алдыңғы бағдарламада Мариямның жауабы жоқ сияқты болған. Осы бағдарламаға ойын ауыстырып келді ме екен, таныстықтары жалғаса ма екен, жарнамадан кейін білетін боламыз. Туған күн! Жүрегім қатты соғып кетті. Тосын сый! Екеуміз жұмып қояйық. Жігіт келді! Сосын кет қалып едім ғой. Ұсыныс жасады. Бірге болайық, жұмып қояйық. Мен үшін бүгін бір жаңалық шоқ күн болып отыр. Қыз қабылдады. Біз жұбекеміз ғой, мен ұмытып кеттім. Жарқырап жүрген жарқын қыз теміржүректі Темірланның жүрегінен жол ашты. Әрине сағындым. Қас қабағына қараймыз ғой Темірланның. Ертең бір болайық. Құрметті көрермен, YouTube сұхбатқа қайтадан оралдық. Қазір ортада қатысушы Мұса. Мұсаға қатысты сұрақтар, пікірлер, бір ақпараттар болатын болса, міндетті түрде жазыңыздар, оқитын боламыз. Мұса, ассалаумағалейкум. Денсаулықтар қалай? Жақсы, аллаға шүкір, бәрі керемет. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Жаңа ғана таныстың жалғасты, өте қуаныштымыз. Негізі халық та қуанып жатыр жалпы таныстың жалғасқанына. Бірақ жаңа бір арада бірдеңе кішкене бір кекілжіндер оқып алды, реніштер, өкпе, наздар айтылып жатыр деген сияқты, соған бір қысқаша орала кетсек. Шын керек, Олжас, басында мен ашуландым ғой, ашуланған кезде бұл мен жанымды түсінбейтін қыз екен, таныстық үзілді-кесілді тоқтайды деген іштей шешім қабылдап қойдым да.
Кеше қабылдап қойдың? Сол ұрысқан кезде, сол кезде қабылдап қойдым. Сол кезде бұрылып кеткен кезде, яғни оралмайды деп. Ал SMS-пен кейін, жазғаннан кейін барып, өз-өзімді баса бастадым, ойландым. Что қыздың шынымен де сезім бар сияқты. Қыз жөнге келетін қыз жалпы, жаман қыз емес жалпы. Сондықтан да кейін ақылмен шешім жалпы. Ашумен емес, негізі ақылмен ойлану керек екен. Әсіл Жанзақова. Мұса жарайсың, аружанды жібермей, өте керемет қыз, и жандарым дейді. Рахмет үлкен. Сен бірақ бұл қызды жаңа бір жіберіп қоя жаздадың негізі. Шыны керек, мен жаңа ашумен жіберіп қоя жаздадым. Бүгін негізі таныстық, тоқтай ма деген сияқты. По секрет ішін айттыңыздыр. Маған жаңа пікірлер келді да негізі. Мұса, сен өткенде қызды өзің дұрыстап аламын, түзеп аламын, қисық жерін өзің жасап аламын деген сияқты. Енді неге ренжіп отырсың, қыздың қолынан ұстада жіберме деген сияқты пікірлер болды. Бірақ мен оны оқыған жоқпын да жаңа эфирдің барысында. Енді екеуің бір шешіп жатқан кезде бір араларыңа кірмей ақ қояйын дедім. Жалпы осындай тағы да орын алатын болса, осындай жағдайлар, тағы да ақылға саласың ба? Жалпы ашуға беріліп кетесің ба? Жалпы қаншалықты ашуға тез берілетін жігітсің? Мен өте бірден ашуға тез беріліп кететін адаммын, бірақ барынша сабырлы болуға тырысамын. Мен кейде жаңағыдай шектен тыс өзім ұстай алмай қалатын кездерім болады, болған ондай кездер. Сондықтан да мен қорқамын негізі, өзімнің ашуымнан кейде өзім қорқамын. Көз көрмей кетер ма? Иә, сондай болып кетеді өзі. Сондай кезде қыздар, сондай кезде жігітке, ол не прав болса да, сен дұрыс емес, ол кезде қарсы сөйлемеңіздер, оны түземеңіздер. Просто ол кезде қолынан ұстап, немесе бір басқаша айлаларыңызды қолданыңыздар сол кезде. Мынандай бір енді кішкене бір қисық пікір, Мұса, бірден айтайын. Олжас Мұсаға оқышы дейді, оқиын деп жатыр мына қазір. Кто высоко летает, тот низко падает дегенді қалай түсінеді екен, мына типа звезда дейді. Серік Каресов. Серік, ассалаумағалейкум. Егер де Аллах тағала сенің аузыңа мені жұлдыз қып салған болса, онда әмин. Мен негізі өзім жұлдызым деп санамаймын. Сондықтан да, иншалла, болайық жұлдыз, бірақ қарапайым жұлдыз болайық. Мұса, осы орайда көп адамдар сенің жалпы бұрынғы ара қатынасыңды қозғай береді да негізі. Әлі бар, иә. Иә, ол жалпы бізге де жазылады, ол өзіңе де жазылатын шығар. Сол әңгімелер жалпы Аружанның көңіліне тимей ма? Өзіңе айтты ма осы жайында? Мысалы, бүгін Марик оны қозғап жатыр деген сияқты. Енді бұл қыздың назы болады ғой. Назын қазір мен біліп адамда, Марико туралы екен. Ал енді тағы да бір қосатын жайт бар, бұрыннан қалмай келе жатқан енді қолдаушыларымыз бар. Рахмет дұрыс жағынан қолдап жатқандарыңызға. Бірақ ол кісілермен негізі ондай повод ештеңе берілмеген бізде. Сондықтан да өткен іс өткенде қалды деп ойлаймын. Көңілді болды, жабылды да ол мәселе. Мұса мен Аружан үйлене ма болашақта, осы сұрақты білгім келеді дейді Айсұлу Есетова. Осы сұрақ өзіме де өте үлкен сұрақ белгісі тұр. Себебі мен әлі толық білмеймін Аружанды. Егер біліп жатсам, мен сіздермен міндетті түрде бөлісем. Сіздердің алдарыңызда үйленетін боламыз. Мұса, бақытты бол дейді Жәмилә. Мұса, қай жылғы дейді Жансая? 94-ші жылым. Мұса, өзің жайлы қысқа айта кетші дейді. Яғни туған жылың, Мұса, кім қайда жұмыс жасайды деген сияқты ақпарат деп түсіндім. Иә, 94-ші жылғымын, жалпы оңтүстіктің тумасымын, Алматы қаласында тұрамын, үйленбегенмін, жұмысым бар, Аллаға шүкір, мінезім нашар, жаман адаммын. Диляра Джемирова дейді, Мұса Бабник дейді. Не, осы жерде тағы бір шындық айта кетейін. Мен келіспеймін. Мен көп адамдармен жақсы араласып кетемін негізі, үлкендермен, жалпы мектеп кезінде де мен осылай кінәлайтын тұғын. Басқа мектепке барып, мен барлығымен жақсы араласып кетемін да, көңілді жүріп қыздармен, балалармен. Сосын сен бабник, сосын мектеп бітіргеннен кейін барып, деді да, сосын барып. Айта берсін енді. Үйреніп қалдық. Бабник емеспін дейсің ғой да? Бабник емеспін. Мұса, сабырлы жігіт, красавчиксің дейді. Осы Аружанға тезірек қосылып кетші, қашан жұп боласың? Жұптық қадам, енді негізі ол формальность деп ойлаймын. Жұптық, одан кейін емес, ең бастысы мен адамды өзімдікі екен қабылдап тұрсам, мүмкін жұп болмай ақ үйленуге ұсыныс жасаруым да мүмкін. Сондықтан бәрі мүмкін. Уақыттың еншісінде? Иә, уақыттың еншісінде. Түсінікті. Мұса, қанша уақытта үйленуге дайынсың дейді Зульфира, Зульфия? Басында айтқан болатын тұғынмын, егер ол адамды зерттеп бітсем, зерттеуге қанша уақыт кететінін білмеймін. Бір апта, екі апта, мүмкін екі-үш күн деген сияқты. Сондықтан Олжас, сұрашы, Мұса қайда оқыған дейді?
соңғы сұрақ. Авиационный академияда, Алматы қаласында, құрметті достар, интернетте барлық ақпарат бар. Авиация саласына қызығатын жандар, немесе дайректке жазыңыздар, немесе интернеттен барлық ақпарат білесіздер. Сіздер де санмаңыздар. Сұхбатыңа көп рахмет, Мұсажан. Алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Алла разы болсын. Аман болыңыздар. Ортаға Ильяс пен Мәриям шықты, Ильяс жағымпазданып бастады, қатты тиіспесін деп. Бірақ енді қарындасымды, бөлемді кездесуге алып бардым. Екі апта бойы кәдімгідей құлағын жедім дейді Мәриям, Мәриям деп. Ол үшін ботаға жет болды ма деген сияқты сұрақтар туындап жатыр. Қазір сұраймыз, алыстамаңыз. Yeah. Сонымен қарындасыммен кездесуге бірге апардым. Иә, yeah, бірге апарып. Демек барды, иә? Yeah? Я барды, үйінен алып кетіп. Сыйлықты да алды, кездесуге де барды, дейсің ғой? Я, себебі, енді Мариямның жауабы я болғанша, енді еркек басыммен, еркек мінезіммен Мариямның жауабы я айналғанша, мен қолымнан келер барлық істерді, мен қолым жасап жатырмын. Ол қалай екен, Ильяс, айтшы? Түсінбей жатыр, я, не қалай екен? Қазір айтып берейін, не қалай екен? Бір қызбен кездесіп жүріп, басқа қызды жақсы көру қалай екен? Ауыр екен. Ауыр екен? Ауыр екен. Шынында. Іштей күйзеліс басталды менде. Көп мен жақын араласатын қатысушылар көріп жатты ғой. Әрдайым ойлап, әрдайым соған ойын кетіп, әрдайым іштей мына жүректен емес бір ішпен жүректен бүйтіп ортасынан андай бір қызатын сезім пайда болды да. Расында да екі апта енді кебіл көрдіңіздер ғой, қалай қиналып жүргенін. Тамақ ішкім келсе де тамақты жемей әрдайым ойда жүрмін. Ауыр екен сөзің шыны керек, иә, оны мойындаймын. Анда санда байқаусызда ботан Мәриям деп жіберген кездерің болған жоқ па? Ондай болған жоқ. Ондай болған жоқ. Ондай болған жоқ. Сонда ботаға қарайсың, Мәриямды көресің. Ботамен тамақтанып отырасың, шіркін Мәриям болса деп ойлайсың. Енді оны жасырмай қойын, андасында болып қалады. Үйткен андай болады да? Осы адамның орнына соны көрсем екен деген сияқты кішкене ойлар түйіп келді. Ол ойларды кәдімгідей басыңдан шығаруға тырысасың, иә, болмайды, болмайды, қой, yeah, не, yeah, қой деген сияқты. Yeah. Баспен енді түсініп тұрсың да, ол енді дұрыс емес дүние екен. Бірақ та жүрекке әмір жүрмейді деп бекер айтпайды екен да? Жүрмей ме екен әмір? Ал енді Мәриям жоқ десе не істейсің? Қолымнан келгенше барлық іс-әрекеттерді жасаймын. Мәриям иә дегенше. Себебі кезінде Пушкин мен Дантесті осы махаббат үшін өзін махаббат сезімдерін дәлелдеген көп қондай историялар. Бірақ Пушкин өліп қалды ғой. Пушкин өліп қалды, иә. Бірақ та осы жерде қараңыздаршы қандай керемет дүние да. Пушкин жақсы көре тұра, жақсы көріп осы өмірден өтті, қайтыс болды. Ол көрген жоқ, ол сол жақсы көрген ханшайым басқа жігітпен жүрген көрген жоқ. Жақсы қалай жақсы көріп өтті, жақсы көріп ол дүниеге аттанды. Бірақ Пушкиннің мысалы кішкене басқаша ғой. Ол әйелінің намысы үшін шықты ол жаққа, yeah, дүрге. Ол жалпы әйелі болған, сендер сияқты, yeah, қатысушы жұп болып жүрген жоқ ол кезде. Иә. Yeah. Сен неге менің әйеліме көз саласың деп барды, yeah, ол жаққа. Бірақ та ең басқа түрткі мәселе ол іштегі сезім ғой. Ұнату сезімі. Расында да байқа, басқа қатысушылармен атысып жүрме. Бота сонымен сенімен тамақ ішіп отырып Мәриямды ойладым дейді. Мен алдында да айтып жатырмын ғой, осы жобаның арқасында осындай мәселелер болып жатыр дегенде. И қазір де мен отырып осы мәселені шын өмірде болса, мен баяғыда осы Ильяспен қоштасып, қазір енді бірімізді көрмейтін де едік ше. Осы жобада отқаннан кейін енді тура жаңағы таныс мәселе болып жатыр да, қолдарынан алып шығып бара жатқан, отырған әңгімелерін естігеннің өзі бір
бір маған ауыр тиіп жатқан жоқ, как-то по-любому неприятно деді ғой, сондай мәселе. И және де, Ілияс, мен сені сыйлаймын. Екеуміздің ара қатынасымыз, енді таныстығымыз тоқтағаннан кейін де біз жеке сөйлескен болатынбыз. Сен маған айттың, бота, мен сені сыйлаймын, адам ретінде сен маған ұнайсың деп айтты. Сол күні кеш жақ мен уже Инстаграмнан отписка жаса кетіпті. Сол жігітше сөйлескенге неге олай істедің деймін де. Мен айттым, арамызда ешқандай жаман нәрсе қалмасын. Бәрібір мына жерде бұл Мәриямның талабы шығар, қайдан білесің? Мен білмедім, мүмкін сырттан бір әңгіме естіп қалдым да, менен сен жігітше айттың ғой маған, арамызда болды, бота, жақсы әңгіме, сен жақсы адамсың. Мүмкін солай істегенде дұрыс пе еді, рахмет деген сияқты бір сондай әңгіме болды емес пе, иә, жігіт ретінде? Екеуміз шығып сөйлестік, мен айттым, мен ешқандай сен мен жаққа қарай, мен сен жаққа қарай ешқандай бір-бірімізге өкпеміз жоқ деп. Бір-бірімізге поддержка беріп тұрайық, давай жақсы сөйлесейік деп. И кеш жақын ісі басқаша болып тұрды. Одан кейін жарайды, кішкене бір сыйластық танытсаң екен деймін де. Менің көзімше отырып ап, мен Мариямды елестеттім деген, ол маған тимейді. Ол сенің дәрежеңді түсіреді деген сияқты. Және де өте дұрыс емес әңгіме. Ол түсінікті ғой, бота. Бірақ менде мынандай сұрақ. Жарайды, Ілияс екеуің сөйлестіңдер, мәселені шешуге тырысты. Бірақ енді қызық болып тұр ғой шынымен де, Камила. Мариям екеуінің достығына әсер етті бұл? Әрине, әрине. Себебі біз Ілияс екеуміз таныстық үстінде болған кейін осы мәселе көтерілген кезде маған Мариям кеп айтты. Бота, мен сенден де кешірім сұраймын, мен де одан кешірім сұрадым. Ол жігіт тарапынан болды ғой, енді екеуміздің ара қатынасымыз кішкентай қыздар сияқты олай бұзбай ақ қояйық деп айтты. Содан мен жарайды дедім, одан кейін келесі күнде біз сөйлесіп жүрдік. Бірақ деген солай сөздер айтылғаннан кейін, бірақ іспен басқаша болып жатты да. Сол үшін менің жанымда неге ондай адам жүру керек деген сияқты. Мен де Мариям өзі келді маған, өзі сөйлеспекші, бірақ мен тарапынан енді ешқандай жауап та болған жоқ. Сол себеп қазір шынымен де сөйлеспей жүрміз. Бәсе, Мариям тіпті қарамай отыр ботаға, байқадың ғой, иә? Ілиясқа бет бұрып алған, мүлдем қарамады. Бет жоқ па, әлде араласқан келмей ме, қалай? Бет жоқ дейтіндей, менің тарапымнан ондай ештеңе болған жоқ. Жігіттің өзінің ілтипаты болса, мен ешқандай нем жоқ. Бірақ ботамен амандасам, менің никогда адамдарға ондай бір ренжіп, жүрегіме алып өтіп жүрмеймін, себебі ол өзіме зиян тиеді, сондықтан амандаса беремін. Онда тұрған, бірақ енді бұрынғыдай дос емеспіз, иә? Негізі дос деген, иә, бұрынғыдай емес, бірақ амандасамыз. Дос деген дегенде мен жалпы қыздардың арасындағы достыққа сенбеймін деген келді ғой, деймін, иә? Иә. Сенбейсің бе мүлдем? Менде өмірде де қыздардың арасында ешқандай досым болмаған, досым жоқ. Себебі? Құрбы болмаған. Себебі құрбы, қыздардың арасында зависть деген нәрсе көп болады. Менің тарапыма... Жігіттерің қызғана ма? Сөйлесесіз ғой сонда, Динараны. Мен тарапыма көбінесе зависть болған өмірде де қыздардан. Жалпы жұмыс істеп жүрген кезде де бір мені шектетіп сондай жағдай көп болады да. Мынандай жағдай болды ма жалпы жобаның ішінде емес, өмірде де құрбың саған жігітін қызғанған? Ондай болған жоқ. Болған жоқ. Керісінше мен құрбымнан қызғанған кезім болды. А, солай ма? Содан кейін сенбей кеттің, иә? Иә. Сөйтіп енді жарайды енді. Одан кейін сөз айтып жіберем бе деп қорқып отырмын. Содан кейін не? Келесі күні тағы бір кездесу жасадық екеуміз, енді бастапқы таныстық деңгейін дұрыс жағынан бастасақ деген ойымыз болды. Сол себепті бір мұқтаж отбасына барып қайырымдылық іс жасадық осы таныстығымыз жақсырында. Бұл жайлы қазір мен сұраймын. Қарашы енді жақсы көрмейтін қызбен қалай кездескенін көрдік, иә, Камила? Енді жақсы көретін қызбен қалай кездесе деген қызық па? Көрейік. Көрейік, иә. Сондай кездесу.
Бір айырмашылығы жоқ. Жоқ, дым сол баяғы караоке. Сол баяғы караоке. Бірақ осы жол қайырмы сол баяғы өлең айтып жатқан Ильяс дәл сол киімде де қателеспесем. Киімге дейін өзгеріс жоқ қой жалпы. Бірақ қайырымдылық бар сонген. Иә, артынан қайырымдылық бар. Түсінікті. Ал ары қарай не болды? Ол караокенді сұрақ туында жатқан шығар, неге бір жерге апарады? Себебі бұл жақта мен де өзім үлесім бар да, өзіміздің орын неге бармасқа? Бұл сенің жеке меншік кәсібің бе? Жеке меншік болғанда қосалқы, дольщик сияқты кіргенмін да, пайызбен, иә. Неге бармасқа, өзің жерім болып тұрса деген сияқты. Ең бастысы мен ойымша, ақшаны қыжыратып қайтесің, үнемдеу керек. Миллионер болғың келсе, содан бастау керек, кішкене эконом деген зат болу керек та. Ең бастысы мен ойымша, қай жерде емес, ең бастысы кіммен сосын қандай ілтипат оймен кездесу деп ойлаймын. Келесі күнгі қайырымдылық кешіміз, ол мен қоса қайырымдылық қорым бар, сол жерге бір апамыз жазған болатын. Балам-ау, мен мұқтажмын. Бір қолдарыңыздан келсе деп, сол себептен Мариям екеміз Мариямға жаздым, жүр барып қайтайық. Жағдай өте ауыр болып жатыр екен. Осы таныстығымыз жақсырыммен қадам басып бастайықшы деп. Мариям келісті. Соқтарын бәрін жинап, апамызға түнде де осын барып, әтүрлі пакеттерді үлестеп, батасын алып, жақсы-жақсы тілектерді естіп екеміз мәз-мейрім болып қайттық. Керемет, керемет. Енді қатысушылар түсініп отырсыңдар ғой, сұрақ қандай екенін. Мариям жауабын айтқан жоқ. Таныстық жалғаса ма жоқ па деген сұрақ әлі де ашық. Екіншісі, жоқ десе, Ильяс жобадан кетем деді. Бірден кетпеймін деді енді. Біраздан кейін кетем деді. Ай, қиын, қиын, қиын. Қазір Мариям жоқ деп жіберсе, жағдай Ильяс үшін қиын болатын сияқты. Я десе, қатысушылар мына жерде қолдарын түсірер емес. Не айтқысы келіп тұрғанын сезіп тұрмын, бірақ жарнамадан кейін айтсыншы. Қызында Ильяс пен Мариям. Қыз сыйлығында қабыл алған, кездесуге де барған. Бірақ жауабын әлі білмейміз. Я дейме, жоқ дейме, бағдарлама барысында білетін боламыз. Жана енді қарап отырмыз, бағдарлама басталмай тұрып, екеуіңіз бір-біріңізден тегі көз алмайсыздар. Байқадыңыз ба, Шақ мырза? Иә, мен байқадым жаңағына. Биби Бенд, What is Love деген әнмен кірді ғой жаңағына, иә? Махаббат деген не деген? Махаббат деген жарнама кезінде жарнамаға шықпай, бір-бірлеріңе тесіліп қарау деп ойлаймын. Иә. Расында ол андай тылсым бір сезім да. Енді адам жанында отырса да қара бергің келеді екен. Сон кешімнен де қызық болды. Капельница, енді Мариям сол кезде бір шыдамына таң қалдым енді. Приятно был удивлен. Демек, сені екі сағат бойы күтті. Иә, екі сағат бойы мен айтамын, балалар тұр машинада, апарып тастасын сен бір жер. Жоқ, сен жанды олым дейді. Ишти, андай. Мына жерім бәрі андай. Бітіп кетті ғой. Көбелектер, көбелектер дейсің. Иә. Жоқ, расында да ол өте енді көңілді. Маған осы уақытқа дейін шынымды айтсам, ол көңіл білдірмеген. Ол бірінші сезінгеннен кейін шынымды айтайын дірілдеп кеттім андай. Екі сағат бойы соң ойлаған ғой, машина жақта уже көмекші балаларыммен бірге тұрмай десем, жоқ әлі отыр екен бүйтіп күтіп отыр да. Сосын өзім ұстай алмай маңдайына бүйтіп. Енді бұны естіп жалғыз сен емес дірілдеген, мына жерде қатысушылар да дірілдеп отыр. Сөз айтқысы келіп, Динара, сенен бастайыншы. Ашуланып тұрсың ғой. Жоқ, ашуланып тұрған кезде күлкім келіп отыр, жаңа видеоны көрсетті ғой. Тура алдында Ботамен бірінші кездесуінде кепкасы да сол, спортивка да сол, барған жерлері де сол екен. И көңілім жоқ, маған мүлде ұнамайды деп Ажарханның туған күнінде жанында істіп билеп тұрған ғой. Тура сол биді еще Мариям билеп беріп тұр ғой. Знаешь, бір андай бір ой келіп тұр енді, жаман ой ма, арам ой ма. Ботамен жүрген кезде ешқандай мен сезімім, ой, Мариям айтты ғой, ешқандай мен сезімім жоқ, екеуің ортаңа түспеймін деп сразу. Тура сол кезде де осындай билеп жүрді да, мен ойлаймын, может екеуі келісіп, сырттай сөйлесіп жүрген сияқты ма деген сияқты. Тұрақты жігіт демек. Тұрақты жігіт, қалай ол бір қызбен жүреді да, екінші қызға қарап билеп жүреді, мен түсінбеймін мүлде. Сосын Мариям алдында деген үндемей отырып еді, әтелеп отырған сияқты, енді сразу айта алмай
я деп айтқанға кішкене қысылдың ба? Менің ойымша, шын айтып қалдың жана, конечно, сен жанында құрбыларың болмайды, егер осылай құрбыңның жігітімен осылай флиртовать етіп жүретін болсаң, значит, өмірде де сондай болады деген ойдамын мен. Уф, қатты кетті. Мен алдында қыз деп, қыз баласы деп, мен өзім сөйлеп жүргеннен кейін қорғағым кеп барынша айтсай, сен өмірде айтып едің ғой, ешқандай көңілім жоқ деп, айтсай деген сайын айтпай отырды, енді түсініп тұрмын қазір жауабын. Бірақ Динара, сен айтқанына қызық болып отырды маған. Өйткені байқадың ғой, Камила, бұл жобада Мәриям, Динара екеуі құрбы сияқты, иә, кәдімгідей жақын араласатын. Біз жақсы араласамыз. Бірақ достыққа сенбеймін дейді қыздардың арасында. Вот, жақсы сөйлесіп жүргенбіз. Құрбы деп айта алмаймын, жан құрбысы болады ғой адамның. Ол менің кішкентай мектептен бері келе жатқан құрбым бар. Дегенмен де былай араласып келе жатып, жақсы араласқан қызыңды уже құрбы деп айтуға болатын шығар. Мен солай ойлап жүргенмін. Бірақ жаңа айтып жатыр, ешқандай құрбы менде өмірде де болмаған, болмайтын да сияқты деп. Мен ойлап отырмын осы жерде. Енді әрине осындай сөзбен... Жігітің тастап кеткендей болды ма? Иә, шынымен де бір досым ғой деп, енді жанымда жүрген қыз ғой, түсінем деп айтып жүрдім, қолдап жүрдім. И өмірде маған да мені де алдап жүрді ма деген ой келіп тұр. Жоқ, менде ешқандай Ілияс вообще менің типажым емес. Ол вообще мен жанымда қалай жүреді деп естіп, прям маған естіп айтатын ғой эмоциямен. Үндемей отырды алдында, үндемей отырды, жаманат келеді саған, айт деп жаным ашығанша айттым. Енді түсініп отырмын жауабын. Тура сол би еще жайлеп, дежавю етіп, иә, вот сондай болып тұр. Түсінікті, ал Мұса. Енді жаңа мына жерде айтып жатыр ғой, сырт көзден енді кімнің, Мариямның лампочка жанып қалған сияқты уже. Уже бір какой-то сезім бар сияқты Ілиясқа деген. Және де мен Ботаны қолдағым келіп отыр. Өте ақылды қыз, өте өзінің не істеу керек екендігін білетін сондай керемет қыз. Сосын қыздар, жігіттер айтатын мына жерде құрбым жігітін тартып алды деп жатады ғой. Мына орта құрбы іздейтін, жаңа дос іздейтін бағдарлама емес негізі. Бұл өмірлік жарымызды іздейтін бағдарлама. Сондықтан да өмір бақы екеуің бірге жүрмейсіңдер, или үшеуің бірге жүрмейсіңдер. Осы жерін өмірлік серігіңді таптың, ол сенің құрбың, ол сенің сырласың, мұңдасың. Сондықтан да бір-бірлеріңе ренжімей ақ қойсаңдар деп ойлаймын. Иә, бірақ өмірде енді махаббат та керек, достық қарым қатынас та керек қой, Шақкер мырза, иә. Бір құрбың, жақын құрбың болмаса да қиын сияқты меніңше. Жүз жерден жан жарың қасыңда жүрсе де. Кенже, сенің қандай ойың бар? Енді жалпы осы жағдай болған кезде махаббат үштігі дейміз ғой, Бота, жаңағы Мариям және Ілияс. Сол кезде, сол күні эфирде болмаған болатынмын, бірақ мұқият қарадым сол тікелей эфирден, өзім көрдім. Сол кезде эфир біте салып Мариямға соқтым, не болып жатыр, екі ортада сен отқа кіріп күйіп қалатындай сондай бір жағдай болып тұр ғой деген кезде Мариям өзінің жағдайын айтып берді. Осылай мен өзім не ажидала деген сияқты, өзім күткен жоқпын, жалпы менде сезім жоқ, анам да қарсы деген сияқты әңгімелер болды да. Содан соң мен Мариямды қорғадым осы жерде, күйге түстім, барлығы маған қарсы, сен көзіңді аш деп. Кім жаман, мен жаман болдым жалпы араласып жүрген адамдардың арасында. Маған құндыз айтты ауыр сөздерді, Бот айтты сен не істеп отырсың деген сияқты, Динараның да аузынан шықты. Айтпағанда мен бәрін көтердім, мен Мариямға сенем, Мариямда сезім жоқ, ол өз аузымен айтты маған. Ол қазір шоковый состояниеда, сендер түсінбей жатырсыңдар, онымен достасып жүрмін Марияммен, оның жан дүниесін түсінемін. Ілияс ол басында өзінің стратегиясын жасап жүрген адам деп мен, және менің жекеме, яғни дайректіме де келеді хаттамалар, көрсетіп те бере аламын, қажет болса. Құтқарыш Мариямды, Мариямға көмектес, Мариямға кішкене дос ретінде ақылыңды айтшы деген сияқты ғой. Және? Бірақ ең бастысы айтады ғой, сен қанша көмегіңді беріп тұрсаң да ол көмегіңді қажет етпейтін адамдар болады. Маған қалай айтқанын білмеймін енді, бірақ өзінің жан дүниесі басқаша айтып тұр екен да Мариямның. Мына жерде мен де жаман болып қалдым былай қарасам. Мен көріп отырмын енді, қанша мына жерде жауабы болмағанымен ол кездесулерге барып жүр, бірге караокеге барып жатыр, қайырымдылық жасап жатыр. Жауабын әлі бермеген адам өзі ойлану үстінде жеке ойланып жүру керек қой. Жауап белгілі сияқты менің ойымша. Мариям давно я деп қойған сияқты мына жерде. Ауруханадан 2 сағат күтеді дейсің. Ол да бар деген сияқты ғой. Жамандық қимайсың әрине, бірақ қашанда айтамын ғой Мариям саған, ойлан кішкене деген сияқты. Бірақ қазір осы сөздерді айтудың орны жоқ сияқты. Кенже, мен мына жерде бірдеңе айта кетейінші. Жалпы сен айтып отырсың, жамандыққа қимаймын деп отырсың да. Енді Ілиясты біз мына жерде жаман андай көрсетіп жібердік қой халықтың көзінше. Мүмкін шынайы шығар, уақыт көрсетеді. Сондықтан да неге
өзің сезім айт көрмеске. Ал енді ендіше неге оны басынан бастап жақсылап жасамады? Ойында Мариям бар екен, неге ботаның сезімімен ойнайды онда? Және үшінші қармақты Марикоға мысал лақтырып жіберді. Мен айтқан адамдардың бірімін. Мариям жоқ десе, ол финалға Мариконы дайындап қойған деген сияқты. Мен 100% уәде беремін, оның өзінің бір стратегиялық ойлары, пландар, жоспарлары болды мысалы. Аха, енді, енді видеоларына дейін ұқсас, киімдеріне дейін ұқсас. Мынаны мен жаңағы ұқсастық деп айта алмаймын. Ол бір ол жоспармен, логикамен жасалған дүние. Кенже, жалпы негізі түсіндірді ме Мариям, неге осы уақытқа дейін созып жауабын бермей жүрген? Өйткені енді жоқ болса жоқ қой, жоқ деп айта салуға болатын еді. Жоқ деп айтуға болатын еді. Менімше маған өтірік айтқан сияқты. Мен қаламай, менің жүрегім қаламайды деген сияқтылар болды ғой жаңа дүниелері. Және мына жерде бәріміз ақмақ сияқты болып отырған сияқты. Мен ақмақ болып отырған сияқтымын. Мындағы редакция ақмақ сияқты болып қалған сияқты. Бір қабута бір қабута бір Мариямды күштеп жасатып отқан сияқты болып көрініп қалдық та халық үшін, мысалы, редакция тарапынан немесе менің тарапынан жаңа қосылма деген сияқты достар. Осы жерде нақтылай кетейік, е? Нақтылай кетейік. Өте маңызды. Мариям, Мариям, сәлем, қалай? Жақсы ма? Сені редакция Ильясқа жақсы көрсең де көресің, көрмесең де көресің деп итермелеп жатқан жоқ қой? Жоқ. Олай емес па? Олай болса айт, ұрсам. Олай емес қой? А, олай емес. Уайымдамын, бәрін. Сонда әңгіме жалпы айтылды ма, Кенже? А, саған айтылды ма? А, Болатқа. Тезірек, сары микрофонды. Аха. Көбінесе мен директорыма осындай хабарламалар келеді. Болат, құтқаршы, анамнау деген сияқты. Мен оларға бірақ жауап беремін. Мариямның өзінің таңдауы болды дейді. Және де айтады, редакцияның қысымымен жалпы осындай өзінің қалауынсыз жүріп жатқан дүние секілді деп айтады, құтқаршы деп. Сосын мен оларға айтам, ешкім бұл жерде басын қинап, мына жерде қосылсаң да қосыласың, қосылмайсың деген әңгіме жоқ бұл жерде. Ол өздерінің екі жастың таңдауы, қалауы. Сондықтан да оның нәрсеге біреуді кінәлап немесе маған араша сұрауыңыздың қажеті жоқ деген нәрселерді айтам көбінесе. Дұрыс айтасың, Болат. Ертең үйленіп жатсаңдар редакция үшін бала тумайсыңдар ғой. Негізінде логично ғой. Қараңыздаршы, редакция қинамаса ол бармайды ғой өзімен кездесуге. Былай қарап тұрсаңыздар ше. Өйткені үміткермен кездесуге бармаған өткен жылы, есіңде ме? А, иә, дұрыс айтасыз. Қамбар ма, қайнар ма, қайсы еді? Қайнар. И бірақ кіммен қоярда қоймай жүріп айтпақ қойшы мақыл. Ілияспен кездесуге барады. Жоқ, мен жерге біз же я деді, жоқ деді деп әңгілден бір я деп таласып жатырмыз да. Сен танысуға я дейін деп жатсың ба? Жұп болуға я дейін деп жатсың ба? Жоқ дейін деп жатсың. Вот танысуға я деп әлі айтқан жоқ, бірақ танысады. Күнде кездесуге барып, кездесуге барып танысады. Бірақ танысуға я деп айтқан жоқ, Мариям әлі ештеңе деген жоқ. Үндемегеннің астында үйдегі бала жатады деген осы ғой. Стоп, стоп. Сен қара. Танысуға рұқсатын беріп жатса жарайды оны. Рұқсатын берген жоқ әлі. Жоқ, іс-әрекетімен көрініп жатыр. Үндемеген үйде бәле ма сонда ол? Жоқ, Мариям екі қанша от не жерде? Үш болып, бір болып, бір отырды. Үшеу болып, тағы бір отырды. Қазір осымен үшінші ма, төртінші ма отыру ортада ше? Бірақ танысқысы келсе неге жоқ деу керек? Бір ләммейін деген жоқ. Танысасың ба десе, жоқ, үндемеймін. Танысасың ба десе, үндемейді, үндемейді, үндемейді да? Жоқ, Марика, оның сырын мен білемін. Мариям негізі танысқысы келеді. Иә. Бірақ халық сөзінен қорқады. Қатысушылардың сөздерінен қорқады. Сол үшін артқа тартқыштап тұр. Өткенде маған да ондай хаттар келді. Мариям жоқ дейін деп тұрған жерден сен оны я деуге бір итермелеп жатсың, мәжбүрлеп жатсың деген сияқты. Біз бұл жерде бостан босқа отырған жоқпыз ғой. Халық эфирдегі дүниені көрсе, біз эфирдің сыртында сәл бір шет жағасын көріп жатамыз. Және Мариямның өзінің бір ниеті бар екен сезгеннен кейін мен бір Мариямға кішкене ойлан дегенге келтірдім ғой. Сен сонда пікірден қорқасың ба не, Мариям? Енді бұл жерде жарайды, пікірден қорқатын дүние емес қой бұл. Енді жүрек құрғыр, ол кімді жақсы көретінін таңдамайды. Ол біреуді жақсы көріп қаласың, болды енді. Содан кейін ұйықтай алмайсың. Күні түні ұйықтасаң түсіңе кіреді, өңіңде қасыңда жүреді деген сияқты. Халықтан қорықпа енді. Халық енді жарайды, ол халық өз пікірін айтады ғой. Бірақ енді өмір бойы неге Ілиясты таңдадың деп сөкпейтін шығар енді. Сенің де таңдау құқығың бар ғой. Иә, мен халықтың сөзінен қорықпаймын. Ешкімнің сөзінен де қорқып жатқан жоқпын. Просто менің өзімнің ішімде екі ой күресіп жатыр. Сол үшін мен әлі күрес ішінде. Иә. Демек, Ілиясқа иә деу керек деген бір күш бар ішінде. Иә, бар. Жоқ деу керек дегенде бір күш бар. Иә деу керек деген күш қайдан бастау алады? Неге иә деу керек? Иә. Соны айтшы. Өйткені иә деу керек. Мен өзім түсінбеймін. Бірақ тартады.
А неге жоқ деу керек? Жоқ деу керек себебі... Себебі ол Ильяс. Қарсылықтар. Иә, ол Ильяс. Сенім жоқ, е? Бірі жағынан бірі сен деп айтат жүрегімнен, бірі жағынан сен бе деп айтат. Сол екі сенейін ба, сенбейін ба, қалай болады деген сияқты. Бір жағынан айта, өзім ойлайым, мен нәжде жұп болуға немесе үйленуге келісім берейін деп атқан жоқпын ғой. Жайған таңсық бұру, таңсық алаңы, оның қасында үміткерлер келсе де, үміткерлермен бірге кездесуге барып танысамыз, көреміз деген сияқты. Бір жағынан керек емес деп ойлайды ішім. Мына жерде есіңде ме, Камила, 4-ші маусымда Болат пен Мадина қателеспесен, біреуі ақ киіп, екіншісі қара киіп, шайтан мен періште болып, «Я де, жоқ де» деп, Болат әлі қасыңнан шықпай жүр дейсің қойсын. «Жоқ деп айт, жоқ деп айт» деп. Ал, Ақжарқын, қолың талатын болды ғой жаным, кешір. Солы пікір-пікір дегеннен көп осы жерде қашатты, қорқатты. Бұл жерде отырғаныңыз сіздер, құрметті қатысушылар, ұйықтасаңыздар да пікір айтады, тұрсаңыздар да пікір айтады, жұп болсаңыздар да пікір айтады, ажырассаңыздар да пікір айтады. Пікірден қашпау керек, ол болады. Сіздер пікірден қашсаңыздар, осы жобадан кетіп қалсаңыздар болады, сол кезде пікір келмейді деп ойлаймын. Сондықтан да шыдаңыздар пікір болған, қандай пікір болса да. Бұл жерде мен ойлаймын, махаббат болып жатса, екі жақтан сезім болып жатса, оны сөгудің қажеті жоқ. Просто сіздер не үшін ашуланып отырсыздар, өтірік айтқан үшін Мариямның ашуланып отырсыздар. Соны түсіндім да. Және де бұл жерде мына құрбылық үш қыз бар ғой енді бір-бірімен жақындасып кеткен осы сезонда. Ботаның ренішін мен қазір өте түсініп отырмын. Ильяс, саған кішкене бұл жерде ескерту айтқым келеді. Сен бұл жерде қазір дәл қазір сол караокеде, сол әнді, сол биді, сол кеймен Ботаға арнаған болатынсың да, Ботаға қалай ауыр, сен Ботаны бұл жерде сыйлап отқан жоқсың. Мен саған айтарым, егер де арақ қатынастарым күшті болып өріп жатқан жағдайда Мариямның «я» дегенін біз көріп тұрмыз, ол «жоқ» деген жауап болмайды, однозначно, оны білеміз бәріміз. Сондықтан сен Ботаны бұдан кейін араластырмасаң, бағанағы сөзің Ботаны елестетем деген өте ауыр тиеді қыз балаға. Шын айтам, Құдайға шүкір Ботаның қазір жұбы бар, Ноян деген қолдауы бар, мен қуаныштымын, бірақ өте ауыр. Мені тоже, блин, больно было бы. Жалпы, Ақжарқын сізге жауап берді. Ильяс саған қыз сөйтіп айтса саған не ма? Әрине, әрине. Сіздің пікіріңіз өте орынды, бірақ та Бота жайлы әңгімені мен бастаған жоқпын да, сондай сұрақ келіп қалды. Енді сұраққа шынымен де жауап беру керек. Ол именно басқа кабинетті таңдауға болатын еді, басқа кабинка, басқа ән. Именно сол кабинетті мен ойлағам, ар жағынан вальс билеймін айтып. Неге сен дәл сол жерді таңдайсың? Ол ассоциация ғой, Ботамен бірге болған жер. Ботаға ауыр тиеді ғой. Жарайды, саған бәрібір сенде сезім болған жоқ Ботаға. Ал кішкене Ботаны сыйластық танытып осы жерде басқа жаққа түсірсең болады. Болып, мәселе расында да сол өлеммен кейін болса, жарайды, мен сіздің пікіріңізді ойналам. Мен олай айтқым келген жоқ қой, саған біреу айтқызды ма, күштеді ма, әлі аузыңа салып берді ма? Нені? Сен Бота туралы, өзіңнің аузыңнан шықты, сұрақ болды ғой, жауап басқа жалайда жауап беруге болатын еді, бірақ сен барлық көрп... Ол кабинетте түспей, басқа ол әнді айтылмаса, сол кейінмен жүрмесе, бұл Бота туралы әңгіме қозғалмайтын еді, мүлде. Біріншіден, иә. Содан кейін Бота заланып кетті, оны сен келген шығар жақ керіне. Сен комбо жасадың да, комбо жасап, бұлай-бұлай деп көз алдыңда отырған, осы жерде сезіміңді білдірген адамның таптап өттің үстінен бұлай қарап тұрғанда. Жоқ, мен олай ойламаймын, ол сіздің өз пікіріңіз, өз ойыңыз. Бірақ та сұрақ бойынша былай қойылған еді, мысалы тамақ ішкен кезде кейде Мариямды елестетпейсің ба? Енді расында да елестетсем мен қалай өтірік айтамын? Жоқ, сыйластық ретінде жоқ деп айтасың, оны жеке өзің Мариямның өзіне айтсаң болады. Онда өтірік болады. Білмеймін, Ботаға деген сыйластық. Қалай жауап беруге, мен айтайын ба, қалай жауап беруге болатынын. Ал айтшы ал. Енді Ботамен біздің ара қатынас тоқтады ғой, мен Марияммен отырмын ғой, сондықтан Бота туралы айтқаным дұрыс болмайтын шығар деп те қоюыңа болатын еді. Ол енді сіздің ойыңыз, сіздің пікіріңіз. Очередной стендкас деп ойлап жатыр барлығы. Өйткені Ботамен соны істеді, Мариямен соны істеді, енді Марикомен істемейтіндеде гарантия деген әңгіме болып тұр ғой. Сол үшін Ильяс, кездесулеріңді Ботамен ұқсастырмай, бағана Ботамен болған кездесу емес, басқаша кездесу өткіш. Мен сенің сезіміңе сенгім келеді. Мариямның да сезіміне сенемін. Сондықтан жақсы жұп болу үшін Ботамен вообще Марико жайлы мен алдыңғы біз ортаға үшеуміз отырған кезде сол сұрақ қойылған болатын. Марикоға мен қарамаймын дедім. Мариямның жауабын «я» болғанша мен қолдан келгенше күресуге дайынмын дедім. А жоқ болса қарайсың ба? Жоқ болса да қараймын. Жоқ болса мен айттым ғой, өз орнымды босатамын да кетемін дедім. Өйткені Марико саған қарамай жүр, қайтесің? Кірмесе шығамын. Жоқ, мәселе ода емес. Мариям шын жүректен енді тартылыс күші болғандықтан мен өзім 18 жасымдағы сезімді қайтадан жоғалтпаймын. Ақжарқын қараш, сенді мына жерде айтып жатсыңдар да, сен анау болмаса былай кетесің деген сияқты. Ботадан тікелей сұрайыншы мен.
екен танысып жүрген кезде сенде үлкен ондай ғашықтық сезім болды ма кәдімгі басыңмен кетіп қалатындай бір-біріңе деген сен тарапыңнан? Симпатия болды. Ондай ғашықтық сезім деген ол үлкен әңгіме ғой. Біз 2-3 кездесу ғана ма сондай болды. Бірақ таныстыққа келісім бергеннен кейін әрине сен жүрегіңді ашуға тырысасың. Енді мынандай нәрсе болып отыр да. Танысу деген ол кішкене бөлек уровень төмендеу нәрсе. Ал сезім ашылып уже ғашықтық болған кезде осы мынандай трагедия қалуға болатын еді. Сен қалай ана барған жерге екеуің бірге барасыңдар көз алдында сол тарихты көз алдына көрсетесіңдер деп мындай. Кімді ботаны кәдімгі жәбірленуші қылып жібересіңдер бұлар бір сөзбен келгенде. Сен өзің сен біз еркек жарайды может қыз баласы ғой мен жанында отырып көріп тұрмын да көңіл күйіңді көз жасып болып. Мен де көріп отырмын бірақ. Мен де көріп отырмын. Уважение деген болу керек қой дегенмен де мен ашық екен мен шынды айта беремін деп айтылмайтын да кішкене нормаль нәрселер болады да. Зато адам кімнің кім екенін біліп жүретін болады осыдан кейін арамыздағы кімнің кім екенін біліп жүреді. Жарайды өзің махаббат екен дәлелдесін. Ол енді қазір мысалы Мариямға сезімін айтып жатыр. Өзі де ойлау керек қой мысалы Мариямға да мен кішкене дұрыс жағынан чтоб мен әрбір айтылған сөзімді дұрыс жағынан түсінсін де деген сияқты. Ерте Мариямен біткен соң Марикомен де сондай болады деген сияқты мәселе ғой. Мария мысалы қазір иә дейтін болса мен оны ешқашан түсінбей де шығармын Мариямды. Жалпы қызық болып жатыр да мына жерде бір апарған жерін сол кезде барлығымыз мысалы күнде осы жерде отырамыз да сол бір апарған жерге сөйтіп қадалып керек емес. Мен жалпы сіздерге айтарым ол салыстыруға келетін нәрсе емес қой. Жоқ расында да бір рет жарайды сол караокеға бардық енді айтып отыр да сен сол жерге қайтадан апарып жүрегін емітіп жатсың деп ал осы жерде күніге отырғанымыз ол значит сенде мынандай ой болмады ма неге мен сол ботамен апарған жерге қайтадан алып келдің нифига сен ботамен жүрдің ғой мен бұл жерге бармаймын деген ой болған жоқ па сенде сен ботамен бұл жерде жүрдің еще мен именно сол жерге алып келесің деген ой вообще болмады ма сенде негізі сол мақұл ер азаматқа бәрібір да былай қарап тұрсаң қай жерде тегін бар қай жерде легче апара береді сол жаққа ал қыздың ішінде намысы болады мен сен ботамен келген жерге қайт мен не үшін алып келесің деген сияқты ше сен оны тоқтаттың ғой қазір менімен танысқың келеді бірақ сен әлі де ботамен болған жерге мені алып келдің деген Мариям менің ойымша бұл жерде Мариямның ішкі түйсігінде бір иә дегісі келетін себебі Алматы қаласындағы 36-шы этаждағы бір мейрамханадан тамақ ішкісі келетін сияқты таңғы асқа барғысы келетін сияқты сол жерге апарса қайтадан барасың ба сен Мариям ішіндегі бір иә дегісі келіп тұрғанның бір себептерінің бірі осы күшті жерлерден тамақ ішіп ақшасына қызығып отыр дейсің ба ол да мүмкін жауап бере кетейін енді ол караокеге ол караокеге мен ботаны апарып ол жерге біз 2-3 рет барғанбыз бәріміз бірге жиналған кезде барғанбыз сол кезде айтып кеткен болатын Ильяс жалпы мына жерде менің үлесім бар сондықтан алып келемін дегеннен кейін мен как-то бір қатты мәселе сияқты етіп қараған жоқпын және де апаратын болса почему бы и нет мен очередной шоу сияқты көрсетіп отырсың да барлығын сол үшін саған барып сенбей отыр ша мен мысалы лично айттым ғой саған сенгім келеді дәлелдеші деп қазір ақ жарқын жарнаманың уақыты келіп қалды Ильястың ұсынысына Мариямның жауабы иә болады ма жоқ әлде Ильяс жобадан кетеді ме жарнамадан кейін білетін боламыз көрермен шахкерімді бұрыннан бері танитын адамдар білет. Мен жалпы жерлестік, руластық, туысқандық деген дүниелерді аса қатты жақсы көрмеймін. Руым кім десе қазақпын деймін, бірақ қазір мақтанатын сәт. Өзімнің бауырым, әкемнің ағасы, өнер ағамның ұрпағы Бейбіт өнер керемет сериал түсірді. Внуки Ваули атты НТК арнасында 19:00-де қазір, демек бізден кейін бірден эфирге шығады. Міндетті түрде көріңіздер, бүгін не күтеді? Дархан, начинай. Если боишься, могу я. Я юрту за полчаса закрытыми глазами построю.
Ну ты попал. Сакен, там Дархана будут бить. Я не понял. Ты что, ставку на мне делал? Да. Так, так, так. Что происходит? Я внуки в ауле. Режиссер өзім айтқанда, бейбіт өнер, бейбіт жарайсың. Керемет, керемет. Өте қызық болатын сияқты, иә? Иә, бірақ біз өзіміздің телехикаямызға оралайық. Сонымен, Мәриям, Марикош, Мәриямжан. Не дейсің енді? Жігіт айтып отыр. Сезімім бар дейді. Қатысушылар сынап жатыр. Жалпы, сіздер, я айтана келу айтып жатыстар, мен сені қолдадым ғой, биттім ғой, сөйттім ғой, біз сені қорғағымыз келді деген сияқты. Мен не істеймін енді, мен өзім түсінбесем, сен маған бұлай айттың ғой, сен басында өйстіп айтпайсың ба, егер я дейтін болсаң деп бетіме келіп шығып жатыр. Мен енді просто, вы не понимаете меня, если мен ішімде не болып жатқан, өзім түсінбесем, өз-өзіме до конца Мариям саған ұнамайды, жоқ те, сенің талғамыңда емес деп айтсам, мен не істеймін енді оны. Ішімдегі сезімімді мен өзім түсінбесем, өзіме мойындай алмасам, мен не кінәм бар? Жалпы осылай жағдайдың болғаны, сіздер ойлайсыздар, маған бәрі оңай, Мариям бүйтіп отыр, үндемей отырады деп, ол үнсіздіктің артында не жатқанын сіздер қайдан білесіздер? Мен түнмен ұйықтамайтыным, түні күні өстіп жүргенім, бәрі ойлайтын шығарсыздар, бүйтіп үндемей отырғанға мынау деген, бір үндемей отыр, үйде бәле шығады, бірдеңе деп, маған да оңай емес. Мен де өзім де білмеймін, ішімде не күресіп жатыр, ішімде не болып жатыр. Өз-өзіме ешқандай мойындай, әлі мойындай алмаймын өз-өзіме. Осы болып жатқан нәрселерді, ішімде не болып жатқан. Демек, ақылың айтады, Ильяспен кездесуге барма дейді, бірақ бір тылсым күш жарайды кездесейік дегенге апарады. Ақылыңмен Ильясты жақсы көруге болмайды деген бір сенім бар, бірақ жүрек құрғыр сол кездесуді байқап көрсеніш деп жатыр. Сондай бір түсініксіз, өзіңде де бір әлі де жауабы жоқ дүние сияқты. Биби Бен, дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Рахмет. Сондай ма? Иә. Мен өз-өзімді, өзім түсінбей жатырмын. Айтып отырмын ғой алдында, елу да елу. Мен соңғы кезге дейін өзіме Мариям жоқ, сенің талғамыңда емес, саған бұл бала келмейді, жоқ, вообще қарама, жоқ, жоқ деп тұрсам да. Демек, бұл жерде үлкен мәселе ғой. Камила, қалай ойлайсың? Жалпы махаббат деген мәселеде Динара сияқты ақылмен, мимен шешу керек пе, жоқ әлде сезіммен, жүректен шешу керек? Бірінші орында сезіммен, жүрек деп ойлаймын өз басым. Бірінші орында сезіммен, жүрек болса, онда Мәриям, жүрегің өтірік емес қой енді, қанша жерден кім сынаса да, кім не десе де, жүрегіңнің тартып тұрғаны өтірік емес қой. Онда қазір енді шешіміңді шығар дегенде, иә деген жөн болар. Бірақ ақылға салсақ, қаншалықты сенуге болады. Мен мысалы жаңағыны өзімді мынандай бір ойда ұстап алдым да. Ильяс ертең сенімен кездесіп жүріп, кенеттен, білмеймін, Гүлмираға ғашық екенін біліп қалса, не істейсің? Мысал ретінде айтып отырмын да. Бұл жерде бұл сезімнің тұрақтылығы деген дүние бар да. Мұса дұрыс айтады, бұл тауық махаббат па, жоқ әлде шынайы махаббат па Ильяс? Өзің әуелі сол мәселені өзің үшін шешіп алсаң, ал қазір менің ойымша эфирлік уақытымыз шектеулі, Мәриямның өзінен шешім сұрайық. Не істейміз? Танысамыз ба, жоқ әлде Ильяс жобадан кете ме? Жалпы қадамдарын жасап жатыр ғой. Қаншалықты жүрегімді жаулап алады екен, соны мен бақылағым келеді. Я да дей алмаймын, жоқ та дей алмаймын, дальше өзі қадамдарында. Демек, иә де емес, жоқ та емес, бірақ тағы кездесу болады. Мәриям. Жалпы әйелдің логикасын түсіну қиын. Мәриям оның бүгін жарқын үлгісін көрсетті. Құрметті көрермен, иә, біз сіздермен қоштасуға мәжбүрміз. Бізге жетіспей қалған сияқты бір әттең тағы да бір сағат жүргізе тұрсақ деген сияқты бір сезім бар. Өйткені мен сіздерді сағынып қалдым. Қызықтар әлі де көп болатынына сенем, және сіз оның куәсі боласыздар. Енді Камиланың қасында бүгіннен бастап мен, және қатты сағындым. Міндетті түрде НТК арнасы қосулы болсын, бір болайықты көріңіз. Қашан? Ертен 14:30-да міндетті түрде дайындаған қызықтарымызды көрсететін боламыз. Әзірше сау болыңыздар. Тұрғандай бізге махаббаттың гүлі
солып қалды ғой түзде. Ренжімеші күзге, сен үмітіңді үзбе. Жүрегіңді тыңда, түн бақытыңды әзде. Жылама жаным, күндәрі мағым, тағдырының сені мұңдеткен. Жылама жаным, адады таңын, сенімді келер бір көптемін. Жылама жаным, күндәрі мағым, тағдырының сені мұңдеткен. Жылама жаным, адады таңын, сенімді келер бір